Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Бүгін бізде қазақ тілі пәні. Сабағымыздың тақырыбы тіркесті сөздер және де лексикалық тақырып қазақтың үш биі. Сіздермен оқытушы Макеева Камшат Мәулетқызы. Бүгінгі сабағымыздың білімді бағалау жүйесі төмендегідей. Яғни сабаққа қатысу 1 балл, белсенділігі 1 балл, өзін-өзі тексеру сұрақтары 1 балл. Сабақ бойынша өз пікірін айтуы 1 балл және де үй тапсырмасының орындалуы 1 баллмен бағаланатын болады. Сабағымыздың мақсаты тіркесті сөздер туралы түсіндіру, олардың ерекшеліктері мен емлесін меңгеріп, сауаттылыққа баулу. Кең жазира қазақ даласының атақты билері туралы мағлұмат алып, олардың өмірі және ерлік істерімен танысып, ел қамын ойлап, туған жерде өткен билер туралы сыр шерту, үш ұлы би туралы білімімізді тереңдетіп, шығармашылыққа баулу. Сабағымызды бастамас бұрын қайталау білім анасы дегендей сұрақ жауап әдісі арқылы өткен сабағымызды еске түсіріп, қайталап өтейік. Өткен сабақта біздің тақырып қаратпа сөздер болған. Яғни осы тақырыпқа байланысты қаратпа сөздерге қандай сөздер жатады? Есімізге түсіріп көрейік. Қаратпа сөздерге мысалдар келтіріңіз. Қаратпа сөздер ол бізде қандай сөздер еді? Осы сөздерге мысалдар келтіріп, ойланып көріңіздер. Және де лексикалық тақырыбымыз Қазақстан парламенті болған. Осы Қазақстан парламенті туралы не білесіз? Қандай бөлімдерден тұрады? Қазақстан парламентіне не кіреді? Міне осы жайында есімізге түсіріп, қайталап көрейік. Жақсы. Қайталап өтсек, сабағымызды мынандай бір керемет сөздермен бастағым келіп отыр. Ата-бабаларымыздың ғасырлар бойы армандап өткені тәуелсіз ел болу. Еліміздің осындай биіктіктерді бағындыруына барлық адамдар сүбелі үлес қосты. Ұлттық қасиетіміз бен ұлттық намысымызды оятқан әлемге қазақтың танылуына бостандық пен еркіндіктің бастауында қазақ халқына әйгілі билеріміздің орны ерекше болған. Қазақ халқының үш атақты биі бар, ол яғни Төле би, Қазбек би және де Әйтеке би. Жақсы, олай болатын болса, жаңа сабағымызға көшейік. Бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы тіркесті сөздер. Күрделі сөздер төрт түрге бөлінеді. Қысқарған сөз, қос сөз, тіркесті сөз және де біріккен сөз. Міне сол күрделі сөздің бір түрі тіркесті сөзбен бүгін танысатын боламыз. Екі немесе одан да көп сөздер тіркесіп келіп, бір ұғымды білдіретін күрделі сөздер тіркесті сөздер деп аталады. Бұлар мағынасы жағынан біріккен сөздер сияқты бір ұғымның атауы болып келеді, бірақ бір-бірінен бөлек жазылады. Мысалы, сөз таптары. Екі сөз бірігіп, бір мағына білдіріп тұр. Қара торы, тағы да басқа. Тіркесті сөздерге күрделі зат есімдер, мысал үшін мәдениет сарайы. Екі сөз бірігіп, бір атауды білдіріп тұр. Немесе, Алматы қаласы, ауыл шаруашылығы деген сияқты сөздер тіркесті сөздерге жатады. Күрделі сын есімдер, яғни түр түсін, сапасын білдіру керек, е? Сын есімдер дегеніміз. Қара ер, бидай өңді, ат жақты, тағы да басқа. Және де күрделі сан есімдер ол 13, 285, 1060 дейтін болсақ. Мысалы үшін 285 деген сөз 4 сөз бірігіп бір санды білдіріп тұр. Күрделі үстеулер күні бойы, ала жаздай, тағы да басқа сөздер жатады. Яғни екі немесе одан да көп сөздер бірігіп, тіркесіп келіп, бір ұғымды білдіреді. Тіркесті сөздерінің құрамындағы сөздер бөлек жазылады. Мысалы, қара торы, қызыл күрең, ақ құба, құлақ асқа, кең иықты, ақ көйлекті,
Kızıl şıraylı. Сан есім. Мысалы үшін 19, 2000, 2,5, 500, миллионнан астам, 60,000 деген сияқты сөздер бөлек жазылады. Етістік пен етістік жазып отыр. Ойнап жүрсіңдер. Демалып жатыр. Бұл жерде етістік пен етістік деп отырғанымыз, екі тіркесіп отырған екі сөзде етістіктен тұрады. Мысалы, жазу деген, яғни жазып деген етістік, отыр деген етістік. Ойнап жүрсіңдер, демалып жатыр. Сөйлеп тұрмыз. Сағынып қалыпты, жүгіре жөнелді. Яғни бұл жерде екі етістік бірігіп, бір мағына білдіріп тұр. Күрделі істеулер. Күн ілгері, күні ертең, ала жаздай, жыл бойы, тағы да басқа. Көмекші етістікпен тіркесіп келген еліктеу сөздер. Көмекші етістік деп отырғанымыз ету, етті деген сөздер. Ал еліктеу сөздер қаңқ, селк, қорс деген сөздер еліктеу сөздерге жатады. Мысал үшін қаңқ ету, селк етті, қорс етті. Келесі, көмекші етістікпен тіркесіп келген есім сөздер. Жәрдем етті, ән салу, үлгі ету, қабыл алды, риза болды, көмек берді. Көмекші сөзбен тіркесіп келген негізгі сөздер. Отан үшін, мен арқылы, яғни бұл шылау сөздер, үшін, арқылы, сияқты, туралы деген сөздеріміз. Келешек туралы, мектепке дейін, үйге қарай, жақсылармен бірге, екеуінен кейін, сабақтан соң. Яғни өздеріңіз байқап отырған шығарсыздар, барлық тіркесті сөздер бөлек жазылады. Енді біздің лексикалық тақырыбымыз 3B, қазақтың 3B. Дәстүрлі қазақ қоғамы 300-ден тұрады. Ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз. Жүз деген сөзіміздің өзі орда, қазақ халқының үш рулық тайпалық бірлестіктерінің ортақ атауы. Қазіргі кезде осы билердің орнын сотпен, тергеушімен салыстыруға болады. Халық арасында би екеу болса, дау төртеу болады деген сөз бар. Бұны даулы мәселені екі би емес, үш би шешеді деп түсіну қажет. Олар бірі айыптаушы, яғни прокурор болса, қазіргі кезбен салыстырғанда, екіншісі ақтаушы, яғни қазіргі кездегі біздің адвокат. Және де үшіншісі төбе би, ол судья. Билерге тән басты қасиеттер ол әділдік, шыншылдық, батылдық, ақындық, шешендік, әдептілік, көріпкелдік, олжай білу. Міне, билерде осындай қасиеттер дарыған екен. Енді осы бүгінгі сабақтың глоссарийімен танысып өтейік. Риторика деген сөз көне Грециядағы шешендік өнер туралы ғылым. Шешендік сөз қазақ ауыз әдебиетінің жанры, ғибраттық мәні, өнегелі ой тұжырымы бар, айрықша тапқырлық танытатын нақыл сөз. Шешендік арнау өмірде сан алуан оқиғаларға сай, әр түрлі мазмұнда айтылған шешендік сөздің түрі. Шешендік толғау айтушының табиғат құбылыстары мен әлеуметтік өзгерістерге өзіндік көзқарасын көрсететін шешендік сөздің түрі. Және де шешендік дау, жер дауы, жесір дауы, құн дауы, ар намысқа байланысты айтылған тапқыр сөздер шешендік дауға жатады. Яғни бұл сөздер, қазір біз сіздермен осы қазақ халқының үш биіне арналған аудионұсқамен танысамыз, сол аудионұсқада кездесетін сөздер. Олай болса, үш би туралы аудионұсқаға назар аударайық, тыңдап көрейік. Төлі Әлібекұлы, қоғам мемлекет қайраткер шешен. Ұлы жүздің төбе биі, жеті жарғы заңын жасаушылардың бірі. Өз заманында
Kazak kandığının tutastığı üçün küreskön tarihi tuğa. Ol 1663 yılı Kazırgı Jambıl oblısının şu ömründe dünyaya gelgen. Bala günnen jas tölü äkesini erip jürüp el göröt, jurt tanıyt. Halıktın akındık şeşendik önerinden tälim alat. 15 yaşından el biligine aralasıp akıl parasattılığa äril şeşimi şeşendik önerimen közge tüsüt. Tölü bi zerdeli sawatta adam bolgan. Ol kaz dawısty Kazıbek Äyteke bilerimen birge Tәуке ханның takkı oturuğu 300'dün bir ortalıkka bağınuğu Kazak kandığın nığaytu Jongar şapkınçlığına karısı Äskeri odak Rusiyakta sayasi İs şaralarga belseni at salıstı. Ablay ханның memleketisine araласуына Tarihi tuğa retinde Tanılığına zor Ülesin gosta. Kazıbek келди бегулу қазақ халқының 17-18 ғасырлардағы үш ұлы биінің бірі қоғам және мемлекет қайраткері әділдігі мен алғырлығы үшін Тәуке хан Қазыбекті орта жүздің төбі би етіп бекіткен би әз Тәукенің тұсында хан кеңесінің беделді мүшелерінің бірі болса Сәмеке Әбілмәмбет Абылай хандар билік құрған кезеңдерде де мемлекет басқару ісіне жиі араласып Eşki sırtkı sayasatta akıl genestler verip oturgan. Тәуке хан tölü Әйтеке Қазыбек билерге Kazak хандығының жаңа заң жобасы жеті жарғыны жаздырып, ол Күлтөбенің басында өткен бүкіл халықтық құрылтайда қабылданған. Сөйтіп, үш ұлы бидің көмегімен ел ішіндегі әдет құрып нормалары, жер су, қоныс иеліктерінің мөлшері, жесір дауы, құн төлеу, кек алу, Орлық қарлыққа тыйым салу, ағайын туыс, ру арасындағы дау-дамайлар, ел бірлігі, мемлекет басқару, отан қорғау, сыртқы жаулардың шабуылдарына тойтарыс беру, ұрпақ тәрбиесі тағы басқа мәселелердің шешілу жүйесі жаңаша белгіленген. Әйтеке Байбекұлы қазақ халқының бірлігін нығайтуға үлкен үлес қосқан атақты үш бидің бірі мемлекет қайраткері. Шешендік қасиетінің ашылуына әкесімен Қосуақ бидің ықпалы тиеді. Жеті жасынан бастап Әйтеке Жалаңтөс батыр мен атасы Ақша ханның тәрбиесінде болады. Ол алғаш Ұлықбек медресінде, кейін Жалаңтөс салдырған әйгілі Самарқан медресінде білім алады. Нәтижесінде дін, құқық, аспан әлемі, тарих, математика пәндерін, араб, парсы, шағатай, өзбек тілдерін меңгеріп шыққан. Медресіні тәмамдаған Әйтеке туған ауылына оралып, әкесімен ел басқару істеріне араласа бастайды. 21 жасында Бұқара мен Самарқан төңірегіндегі қазақ, өзбек, қарақалпақтардың түбі биі болады. Ал 25 жасында кіші жүз ру тайпалары оны бас би етіп сайлайды. Үш бидің танысып өттік. Үш би мен осы би ұлы билердің даналық сөздеріне саяхат жасап көрейік. Өгізді өрге салма қанатын талар. Наданға көзіңді салма сағың сынар. Досыңа өтірік айтпа сенімің кетер, дұшпанға сырыңды айтпа түбіңе жетер. Яғни бұл Төле бидің сөзі екен. Үй жанында биік төбең болса, ол ерттеулі аттан кем емес. Отбасында білгір қартың болса, ол жазылған хаттан кем емес. Ей, біз 300, үш қазақ керіспейік. Асылы бізге керіскен жөн емес, келіскен жөн, деген екен Қазыбек би. Және де Әйтеке би, бай болсаң, халыққа пайдаң тисін. Батыр болсаң, дұшпанға найзаң тисін. Бай болып пайдаң тимесе, Батыр болып найзан тимесе, жұрттан ала бөтен үйін күйсін. Бұл Әйтеке бидің даналық сөз екен. Осы билердің даналық сөздеріне тағы да толығырақ танысу үшін аудионұсқамен тыңдап көрейік аудионұсқаны. Даналық адамзаттың сан ғасырлық таным процесімен өмір тәжірибесі нәтижесінде жинақталған рухани ілім-білімді игеріп, оны ұрпақтан ұрпаққа ұлағатты ой пікір, өнегелі түсінік, ізгілікті іс-әрекет түрінде жеткізе білетін адам қасиеті. Қазақ даласындағы мұндай қасиет иелері
жыраулар мен би кешендер. Би дәстүрлі қазақ қоғамының саяси әлеуметтік жүйесіндегі демократиялық биліктің иесі. Қазақ халқының түсінігіндегі би ел билеушісі, ел кетуші, төреші, қазы, батагөй, шешен, бітістіруші, дипломат, елші. Ел ішінде қарағылды қақ жарған әділдігі мен тура жолдан таймайтын адалдығы мен даңқы тараған Төле би, қаз дауысты Қазбек би, айыр тілді Әйтеке би, тағы басқа саңлақтар хан жанындағы билер кеңесінің құрамына енген. Олар нақты тарихи әлеуметтік ахуалға қатысты жол жоба белгілеп, заң жосындар қабылдаған. Сонау 12-13 ғасырларда өмір сүрген Майқы би мен Аяз билерден басталатын билердің даналық сөздері әлі күнгі мәнін жоймай, халық арасында айтылып келеді. Билердің айтқан даналық сөздерінің көбі өзінің өткірлігі мен мән мағынасы жағынан мақал мәтел іспеттес болып келеді. Мысалы, Қазбек бидің «Өркенім өссін десең, кекшіл болма, кесіпат кер еліңе, елім өссін десең, өршіл болма, өз көніңді өшірерсің, басына іс түскен пақырға қастық қылма, қайғысы көшер басыңа» деген сөздері қанша ұрпақтың өмірлік ұстанымына айналып келеді. Міне, біз сіздермен сонымен үш бимен таныстық, олардың даналық сөздерімен танысып өттік, тіркесті сөздермен таныстық. Енді сабағымызды қорытындылайтын болсақ, ел аузында Төле тауып айтады, Қазбек қазып айтады, Әйтеке жарып айтады деген сөз бар. Оның мәнісі Төле би ақылды, әділ адам болған. Қазбек би шешен, тапқыр, батыл кісі болған. Әйтеке би шешендігі мен қоса ел билеген кісі болған. Үшеуі де халық қамын ойлаған кісі болған. Төле би ұлы жүзді, Қазбек би орта жүзді, Әйтеке би кіші жүзді басқарған. Үйге тапсырма, синтаксистік талдау жасайсыздар бірінші сөйлемге. Яғни Төле бидің әкесі Әлібек те билік айтып, әділдігімен аты шыққан адам болыпты. Осы сөйлемге синтаксистік талдау жасаймыз. Яғни бастауыш, баяндауыш, толықтауыш, пысықтауыштарды тауып сөйлем мүшелеріне талдаймыз. Екінші тапсырма. Қызыл ала көйлек киген көршінің кішкентай қызы үріп ауызға салғандай екен. Сөйлемнен тіркесті сөздерді тауып, астын сызып жазамыз. Үшінші тапсырма, егер мен би болсам, тақырыбына эссе жазасыздар. Және де төртінші тапсырма, ол ауызша, яғни устно дейміз, е? Қазақтың шешен билерінің 5 нақыл сөзін жаттайсыз. Міне осындай үй тапсырмасы. Осы тапсырмаларды орындап, қазақ тілінің 10-шы аптасына саламыз. Бүгінгі сабақтан сіз қандай әсер алдыңыз? Өзіне қандай тәрбие ала алдыңыз ба? Және сабақта мақсатымызға жеттік пе? Осы сұрақтар төңірегінде ойланып көріңіз. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін.